Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым — халқым менің, соған бер мойнымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің. Тас жүректі тілімнен тілім дедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дерім. От сөнген жалғанда жан барсың ба? Ойланбай әкел да от ал менен. Түтін түтет, өс, өрбі, көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңда ұста, жақсылық күтпегейсің. От емес, оқ сұрасаң, менен не бер. Үш бірдей бақытым бар алақанда. Мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан: Атырау, Алтай, Арқа, Алатау.